Дәретті бұзатын тақырыптардың ішінде былапыт сөздер айту, яки ғайбат сөздер айту ол адам дәретті бұзат деген жері жоқ. Белгілі дәретті. Ол дегенмен әрине ол жағы былапыт сөздер айта берсін деген сөз емес. Бірақ жағы әдептен шықпай жақсы сөздермен жүру пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәламның сүннет жолы. Құран кәрімде лақад кәне лакум фи расулиллахи усватун хасанатын аяты бар. Яғни пайғамбардан алатын сендердің көптеген өнегелер бар. Солардың ішінде өте көркем мінезді болу, әдепті болу, тәрбиелі болу, адамдарға жәрдемші етіп жүру, рахымшыл, кешірімшіл, мейірімшіл деген секілді болу осы мұсылманның адамына жарасатын мінез құлық. Ал былапыт сөздер айтып біреулерді жамандау бұл дәретті бұзбаса да, бірақ күнә істер.